құрметті Кентау қаласының тұрғындары, мына бүкіл әлемдік болып жатқан індет қой бұл. Соған біздің қаламыздың тұрғындарын сабырлыққа шақырғым келеді. Кішкене болса да, кішкене дүрбелең бұл, үлкен індетке қарсы тұрудың өзі қиын болып жатқанын барлықтарыңызда біліп жатсыздар. Тек қана үйден шықпау, мына ненің айтып жатқан барлық іс-шарасын медиктердің айтып жатқан. Қолды таза жуу және көшеде көп жүрмеу, осы шараны жақсылап, осы тәртіпке бағынсақ, бұл індетті жеңеміз. Сондықтан біз қала әкіміне былайша рахметімізді айтқымыз да келеді. Өйткені подъездің барлығына кеп дезинфекция жасалынып кетті. Қаладағы білім бөлімінде де мұғалімдердің көмек арқасында маскілер тігіп, жаңа матадан халыққа таратылып, отбасы жағдайы төмен адамдарға оған да кішкене септігін тигізіп жатыр. Сондықтан біз халық болып, бір кісідей жұмылып, барлық қиыншылықты жеңеміз деп ойлаймын. Кішкене сабырлық сақтасақ, мына көшеде жүрген ойындың барлығы да тоқтатылды, былай терезеден қарап отырып байқаймыз ғой. Халық бір шама түсінген сияқты, қазақ болғасын тойтымалақ болады ғой, бірақ соны тоқтатып, кейінге қалдырғаның өзі үлкен көмек ол. Кейінге қалу керек ол. Көмектен де бұрын біздің негізгі мақсатымыз барлық айтылып жатқан тәртіпке бағынуымыз керек. Сондықтан сіздерді сабырлыққа шақырам. Бір-бірімізге көмектесейік. Сабырлы болайық. Мынау әртүрлі жел андай айтылған сөздерге ілесіп кетпейік. Тек қана сабырлы болсақ, бір-бірімізге көмекті беріп отсақ, бұл індетті де жеңеміз деп ойлаймын. Жеңеміз және жақсы күндерде кездесеміз.